Солтүстік қазақстандықтарда ауыл әкімдерінің сайлауынан үлкен үміт күтіп отыр. Халық, енді, елді мекендер дамып, оң өзгерістер болады деген сенімде. Өйткені аймақта қордаланып қалған түйткіл аз емес. Мәселен, Соколовка селосында әлі күнге дейін су, жарық, жол мәселесі шешілмеген. Ауылдағы ағайынмен әріптесіміз Самат Қайырденұлы тілдесіп қайтты. Зимой иду по темноте. Вечером возвращаюсь также по темноте. Бегают собаки. Страшно. Темно и страшно. Татьяна Батцель Соколовка ауылына осыдан 10 жыл бұрын көшіп келген. Ол мұнда шешуді қажет ететін түйткіл көп екендігін айтады. Солардың бірі жол мәселесі. Дороги не чистятся. Бораннан кейін жол уақытылы тазаланбаған соң жұмысқа кешігіп қалатын кездер жиі болады. Әрі бұл проблема жылда қайталанады. Әйтеуір біздің көшеде кәсіпкер тұрады. Техникасын шығарып жолды ашып береді. Ауылдағы ең басты проблема ол су. Тіршілік нәрі мұнда кестемен беріледі. Себебі құбырлар әбден ескірген. Ауыстыруды қажет етеді. Таңертең және кешкісін колонкалардың жанына ұзын сонар кезек қалыптасады. Себебі мұнда су күніне 2 мәрте беріледі. Оның өзінде қысымаз, тұрғындардың айтуы бойынша бір фляга суды толтыру үшін шамамен 20 минут уақыт қажет. Халық көп жиналады, өшіретпен тұрам. Кейде су жетпей қалады. Уақытында беріп отырса, ақшасын төліп отырамыз біз. Жақсы әкім болса, сайлалса, халықпен бірге жұмыс істесе, сол бәрі жақсы болады. Соколовка Петропавл қаласынан 40 шақырымнан астам жерде ғана орналасқан. Бұрындары ол аудан орталығы болған. Қазір елді мекенде 2000-нан астам адам тұрады. Айтқандар бәрі дұрыс, су да жоқ, асфальт жоқ. Көптері мұнда жұмыссыз қалды. Енді бәрі анда-санда қалаға жұмысқа барып тұрады. Енді хотя бы автобус ертерек. Сағат 7-де келеді, барғанша 8 болады, жеткенше 8, барып 9 болады, кеш болады. Бір кере ертерек бір автобус рейс берсе. Халық өздері сайлаған ауыл басшысының атына зат сай болғанын қалайды. Бастысы ол жұртпен бірге жұмыс істесе дейді. Жалпы өңірде 70 ауылдық округ пен Мамлютка қаласының әкімдері сайланады. Самат Қайырденұлы, Руслан Әлиев, қорытынды жаңалықтар, Солтүстік Қазақстан облысынан.